Армысыздар, достар, сіздермен Нұржан бауырларыңыз, және бұл видео біздің «Арманға бір қадам» деген проекттің екінші бөлімі. Алдыңғы бірінші бөлімде біз Polkadot криптовалютасын сатып алдық 17 долларға. Ал бүгін біз алатын валютамыз ол Linear деген проект, Лина криптовалютасы. Өте көп биржаларда бар. Біз бүгінгі проектімізді Binance биржасынан алып отырмыз. 2000 токен сатып алдық. Примерно 16-17 доллар теңгеміз кетті бұл жерде. Енді портфелімізді көргілеріңіз келсе, портфелімізде қазір 30, так, 31 долларымыз бар. Алдындағы аптада алған Polkadot 24 сағаттың ішінде 4 пайызға құлаған и жалпы біз алған бағадан 16 пайызға құлап кеткен. Бірақ инвестицияда бұндай проценттан, бұндай падениядан қорқуға болмайды. Өйткені біз бұл проектті өте ұзақ мерзімге алып отырмыз. Бүгін алған проектіміз, міне, Лина криптовалютасын 2000 данасын алдық 17 долларға. Қазірдің өзінде ол кішігірім плюс көрсетіп жатыр. Бірақ бұл проектті біз өте ұзақ мерзімге алып отырғандықтан, болашағы өте зор. Так, бүкіл периодты алатын болсақ, кезінде өте үлкен профиттарды көрсеткен криптовалюта. Міне, Лина деп алатын болсақ, міне, Linear Finance деген проект. Бұл DeFi секторындағы криптовалюта и максимальный бағалары өте жақсы позицияларды көрсеткен. Қазір нарықтарды алатын болсақ, Binance биржасында бар, FTX, KuCoin, Huobi, MEXC биржасында, Pancake, әртүрлі платформаларда бар. Достар, сіздерге бір кішігірім тосын сыйымыз бар. Біз бүгін осы видеоның ішіне сид фразаларды жазып кеттік. Видеоларда әртүрлі сөздер көрініп тұрады. Сол сөздердің бәрін бірінен кейін бірін қатарлап жазып алсаңыз, Trust Wallet, біздің теплый кошелегімізді жүктеп алып и сол сөздердің бәрін қолдана отырып, кошелекті восстановить етіп алсаңыз болады. Ол үшін осы видеоны толығырақ қарау керек. Достарыңызға репост жасап отырсаңыз, тоже жақсы болады. И осы кошелектің ішіне біз сіздерге 30 доллар сыйлап отырмыз. Назарларыңызға рахмет, сау саламатта болыңыз.